Шарқ Түркістанда тұтқын қылынған ұйғырланың еңі көрінішілері отырғы чықышқы башылды. Еуропадығы бір бейхаттарлық мәнбәсінің Секео Невесқа Қытай ішқалы астыдығы Шарқ Түркістанды зәнжірләнген вә көздірі тосветіліген үзілген тұтқынны көрсетке видеоның рас ішкәлігіні білдірген. Кішілік оқық тәшкілатлары Қытайның Шарқ Түркістанды ұйғырла башчылығыда 3 миллиондан артық кішіні жығывеліш лагырғы қамуғалығы вә олардың 500 маңынан Қытайның Сәндон өлкісідікі түрмелігі өткелгелігі білдірілді. Ұйғыр тұтқылла Қытай өлкілерге өткеліш өлен бірге Қытай мәмірлері Шарқ Түркістанды ішқы орылаштырылмақты. Қазғыстанда үкімет сиясты вә Қытайға қаршы өткізілген намайышлағы сақчыла тосқылық қылды. Қазғыстанда халық кірімінің тампонсызлығы, кішілік оқуқ тәжауызчылықлары вә Қытайның кеңаймич сиястығы қаршы намайыш қылды. Намайышта 30 жылық өкіметіні істіпа берішкі чақырды. Байтақты Нұрсултан вә Алматы шәрілерді өткізілген намайышлада сақчыла 57 кішіні қолға алды. Қытайның Қазғыстан иқтисадыға болған тәсірінің ішші, Қытай шеркетлерінің ерлі қалықны ішкі аммасылығы, ішкі ілінғалланың болса Қытайлағы қарғанда бәклі түвен баш іліші қатарлықла қалықның наразылығыны қозғыды. Ола өкеметтің істіпа берішіні тәләп қылды. Қытайда америкалық бір ұшқычы ауа тапаншысының оқы байқалғалығы сәбепті қолға ілінді. Ұшқычының йолочы қияптыда Хонконғы бамақшы болғалығы ашқарланды. Соң кісіде ауа тапаншысының оқы байқалған ұшқычы құрал вә оқтору әткесчілігі білен әйіпленді. Қытай дайрылары Хонконғдығы пағалиетлерінің кәйнеде Америка вә Әңгілия башчылығыдығы Атлантик итіпақының бағылығы ілгір сүрілмекті. Қытайның Хонконг алайды мәмір райында сақчылар намайшчылағы яш ақызыш бомбысы арқылық дәхіл қалды. Тәнмон райында еліп берілген намайшта бір топ намайшчым үкімет бенасыдыке Қытай байрығыны еліп көйдірді. Башқы бір ғұрпы болса, пойыз станцыға от қойылған шеші атты. Намайш жәрянда нұрғын кіші қол ғелінді. Иранның Оман деңізі вә Хинду океанның шымалда Русия Қытай өлен бірге бірләшімі деңіз армия маневері еппағалығы білдірілді. Оман деңізі вә Хинду океанды еліп берілген маневерға Русия вә Иран армейлерінің мұ қатнашқалығы білдірілген. Иран баш штабы халықара мұнасуетлі бөлімі башлығы Мұхаммед Шалтоқы, инқылаптың бойын тұнжықытым Русия вә Қытай білен үш тарап деңіз маневері өткізіміз деді.